Атырауда аяқ алып жүре алмайтын көктайғақтан жарақат алғандардың саны көбейіп барады. Соңғы күндері Атырау облыстық ауруханасындағы зақым жарақат бекетіне 60-тан астам адам келген. Дәрігерлердің айтуынша көпшілігінің тобық білектері сынған екен. Кейбір науқастарға жарақаттарының ауыр болуы себепті ота жасатуға тура келді. Көктайғақтан жол көлік апаттары да көбейіп, кесірінен зардап шеккендер де бар. Сондай-ақ соңғы екі аптада облыстық балалар ауруханасына да түрлі жарақат алған 60-қа жуық бала түсті. Олардың басым бөлігі ойын алаңдарында жүріп зақымданыпты. Соңғы аптаның ішінде науқастардың саны артты. Яғни қол аяқ сынып түскендер, яғни бас жарақаттарымен түскендер көбейді қазір. Енді олардың ішінде 20 шақтысы ауруханаға салынды. Қалған 44-45 науқасқа сол бір аптаның ішінде гипс салып үйлеріне қайтарылды.